Қазандығы сыртқа шығарылуы тиіс Мағжан Жұмабаев аудандағы 11 мектептің тек 4-теуінде тиісті шаруа тындырылған. Жаз бойы үлгермеген істі білім бөлімдегілер жылыту маусымы басталғанша тындырамыз деп отыр. Оны қоғамдық кеңес мүшелері бақылау қалмақ. Білім беру нысандарының жаңа оқу жылына дайындығы мен мәдениет ошақтарының қысқы уақытқа әзірлігін Мағжан Жұмабаев аудандағы кезекті осындай отырыста болып қайтқан Мағжан Ахмадина тарқатып айтсын. Жаңа оқу жылының басталуына бір апта уақыт қалса да, ай сайынғы қоғамдық кеңес отырысында оған дайындық барысы тағы бір пысықталды. Мағжан Жұмабаев ауданында мектеп, балабақша, интернаттарды санағанда 100-ге тарта білім беру мекемесі бар. Бүгіндері олардың барлығында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп, балғындарды қабылдауға дайын. Облыстық бюджеттен 15 миллион қаржы бөліп, Надежка орта мектебінде ремонт жасалып бітілді. Қазір ол мектеп дайын. 100% мектептер жаңа оқу жылына дайын. Енді мынау қысқа дайындық туралы айтатын болсақ, қазір енді көмір 12185 тонна осы біздің ауданда бүкіл білім орындарына керек. Қазір енді көмір әкеліп тасып атырмыз, осы айдың аяғына дейін ол сұрақты шешеміз. Осылай деп баяндаған білім бөлімінің басшысы тағы биыл аудандағы 11 мектептің қазандығы сыртқа шығарылуы тиіс дегенді айтты. Осы тұста қоғамдық кеңес мүшелері Жанайдар Әлназировке сұрақтарды жаудырды. Өйткен аталған шаруа әлі тындырылмаған. Бұл жұмыстар тек 4 оқу ордасында ғана жасалыпты. Қалған 7-теуін, яғни ала жаздай үлгермеген істі білім бөлімінің басшысы жылыту маусымы басталғанша аяқтамақ. Әйтеуір шырылдауық шегірткенің күйін кешпесек болды. Мұны қоғамдық кеңес мүшелері де қаперде ұстап, шаруаның орындалуын бақылауға алмақ. Қоғамдық кеңестің мүшелері ұсыныс жасады. Мына бөлініп әлгі қалған 7-теуін қазан ұшақтарды қай уақытта қай жерден шығарылмаған соларды бар бөлініп барып тексеріп, соған өзіміз тағы да бұл мәселе қайта оралайық деген шешім қабылдадық. Кейін жиында мәдениет ошақтарының қысқы уақытқа дайындығы талқыланды. Аудандағы 64 нысанды жылыту үшін 717 тонна көмір керек. Қатты отынның қажетті мөлшері бүгіндері толығымен жеткізілген. Бүгіндері мәдениет ошақтарында құбырларды жуып шаю жұмыстары, ал аудандық мәдениет үйінде ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Кейбір нысандар жылыту маусымына толығымен дайын, құжаттарын алып үлгерді. Келес аудандық қоғамдық кеңес отырысында Булаева қаласы мен елді мекендерді абаттандыру мәселелері қарастырылмақ. Мағжан Ахмадина, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.